Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен үй жағдайында оңай әрі тез дайындалатын рецепт түрімен бөлісетін боламын. Бұл картоптан жасалған котлет. Көріп тұрғандарыңыздай, пиязды майдалап турап аламыз. Және дәл солай көріп тұрғандарыңыздай укроп, кинза, петрушкамызды да турап аламыз. Сізге қандай зелень ұнайды, өз қалауыңызбен қоссаңыз болады. Сосын қызып тұрған майымызға пиязды салып, қызыл және қара бұрышты араластырып, жақсылап қызартып қуырып аламыз. Міне енді пиязымызды қуырып алдық. Және де картопымызды езіп дайындап алдық. Осыған енді қуырылған пиязымызды саламыз. Және де ұннан басқа барлық ингредиенттерімізді қосып, жақсылап араластырып аламыз. Ендігі кезекте 3 ас қасық ұнымызды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Міне осылай барлығын араластырып, дайындап болғаннан кейін азырақ су алып, котлетімізді жасап шығамыз. Котлетті кез келген формада жасасаңыздар болады. Мен өзім домалақ етіп жасап алдым. Және де осыны жасағаннан кейін ұнымызға малып аламыз. Екі жағынан да ұнға малып, барлық котлетті осылай жасап шығамыз. Міне менде 10 котлет шықты. Және де енді осыны қызып тұрған майымызға жақсылап қызартып, екі жағында қуырып аламыз. Құрметті көрермендер, егер менің видеом сізге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Міне котлетіміз дайын болды. Суығаннан кейін осылай әдемілеп оформление жасап жіберіп, дастарханға ұсынсаңыздар болады.